Мүмкіндік деген сөз менің жаныма жақын. Содан өзім қуат алам. Бояумен жұмыс жасасам да, материалмен жұмыс істесем де әйтеуір бір мүмкіндіктер табылады. Жаңа мүмкіндік болғанда, жұмысқа жан тәнімен кірісіп кетем. Тылсым әлеммен тығыз байланыста жүргендей болам. Тіпті менің ғаламның алмасы деген жұмысымда болған. Жасаған еңбектерімнің барлығы жоғары жаққа ұмтылып тұрады. Өмірдің қат-қабат қырларын саналуан бояумен түрлендіріп, жаныңа шуақ, көңіліңе қуаныш сыйлайтын ғажап дүниелер тудыратын тума таланттар жетерлік. Сондай адамдар қатарында қарапайым заттарды керемет үйлестіріп, қайталанбас образдар жасап жүрген жанның бірі Гүлжанат Қабижанова. Ол киізден тамаша туындылар жасап, батик өнерін дамытып келеді. Суретшінің киізге деген қызығушылығы өте зор. Ол киізді тек материал деп қарамай, оны халқының тарихи төлтумасы ретінде санасына сіңіре білген. Іле қорғандары, әсіресе базылық қорғандарынан бабаларымыздың киіз басып, оны өте жақсы меңгерген, өте шебер адамдар болғандығын біліп жатырмыз. Ғасырдан ғасырға жеткен ұлттық дәстүріміз бүгінде мәдени мұрамызға айналып отыр. Перешагнула вековые традиции и осталась в наследии сегодня. Чувствуется гармония, какой-то... Оның еңбектерінің астарында үлкен сыр, өзгеше үндестік жатқаны байқалады. Еректелген сызықтардың қалай өрнекке айналып кеткендігіне таң қаласың. Осыдан ақ оның ұлттық дәстүрге деген махаббатының шексіз екендігін көресің. Туындыларының бүгінгі заманға лайықталып жасалғаны бірден аңғарылады. Подается как-то живо. Текемет, сырмақ, бұлардың бәрі жанымызға етене жақын. Оның жасаған әрбір жұмысынан жердің, табиғаттың жылылық қуаты сезіліп тұрады. Тіпті осының бәрі бояу түстерінде болсын, ою өрнектерде болсын, өзара үйлесім тапқан деуге болады. Органично сочетается. Подается как-то... Живо более, что ли, не как декоративное. Оның жасағандары сәндік қан емес, нағыз табиғи, шынайы дүние болып шығады. Гүлжанатпен тілдескенде, оның бойынан әркез жылылықты сезесің. Оның ұлттық дүниені мақтан тұтып, соны жан тәнімен беріліп жасайтын ұнайды. Және ол, осы мінезін кеудесін кермей, өте шынайы, әдемі етіп жеткізе біледі. И она не просто не выпячивает, а как-то все органично, все так красиво. Вообще свое детство, конечно, я сейчас вспоминаю как сказку, потому что какие-то детали забылись. Балалық шағым ертегідей болып есімде қалды. Кейбір нәрселерді ұмытып қалдым, ал қайсы бірі санамда сақталып қалды. Біз үлкен шаңырақтан шыққанбыз. Үйіміз немі мереке думанға толы болатын. Әке шешемде өте жақсы еңбек қор адамдар еді. Біздер де сондай болдық. Орман тоғайда, көк шалғында аға апаларыммен бірге асыр салып, алаңсыз өстік. Сестрами росли, как вот, ну, как божьи одуванчики, так вот, как в лесу, как в поле, как в лугу. Помните ее картину, где она сделала юрту, изобразила? И там чувствуется, что... Киіз үй картинасы естеріңізде ме? Сол көрініске қарасаңыз, шаңырақтан бірден ғарыш әлеміне тап болғандай күй кешесің. Киіз үйдің түндігінен аспанға қарап жататын кездер ойыңа түседі.
Әрине, киіз үйде қонған адам үшін бұл ғажап көрініс. Жұлдызды аспанға көз салғанда, алыстан тылсым дүниені сезініп, мүлден бөтен әлемде жүргендей боласың. Не просто на Земле, на планете нашей, а как-то во Вселенной находишься. Все время думаешь, а как уже женат? Киіз басудан шебер болған бабаларымыз туралы Геродот кезеңінен бастап айтылып келеді. Ал осыны Гүлжанат қалай жетіп білген деп ойланып жүрсек, бұл оған отбасынан берілген екен. Наших предков именно было. Отец у меня, да, действительно, он был технологом, высококлассным специалистом по пушнению шерсти. Менің әкем жүн түтуден жоғары дәрежелі технолог маман болған. Бала кезімде әкемнің жұмысына барып, ақ, сары, күміс түс, боз дейсінге, алуан түрлі жүн теңдерінің үстіне шығып алып секретін біз. Ол да бір керемет кездер еді. Анам да өте тамаша шебер болды. Қазіргі күнде он саусағынан өнері тамған деп айтатын. Сондай смир адам болды. Өрнектерді рет-ретмен әдем етіп салып жатқанда, аңтарылып қарап тұратынмын. Выкладывала узоры. Она прямо могла делать вот рисунки вот из головы, понимаете? Это то, что говорил Григорий Николаевич Потанин. Николай Григорьевич Потанин киіз үй барлық істің бастауы болғандықтан, ісмер қазақ әйелдері киіз үйді жасандырып қоятын деп айтқан екен. Ұмтылыс, су апаты, молшылық, шеру сияқты картиналарында жерімізде орын алған тарихи кезеңдер туралы ой қозғалады. Осының барлығы да қазақ халқының көзінің қарашығындай сақталып қалған материалынан жасалып отыр. Бұл шынымен де таза еңбекпен, керемет қиялмен, үлкен ізденіспен жасалған көз қуантарлық дүниелер. И мифа творчества, оно проявилось вот на тех работах, которые сегодня радуют глаз. К войлоку я пришла не сразу. Әрине, киізді бірден қолға алғаным жоқ. Алдымен көркем сурет саласында білім алдым. Тіпті портрет, натюрморттарда салғам. Кейін ұйқыдан жаң оянғандай күйге түсіп, бабаларым салған сара жолмен жүргім келді. Киізді мен бала кезімде көрген болатымын. Түбіттің керемет қуаты бойымды билеп, осы іс қолымнан келеді деп ойладым. Өзімде жүнді қолым алсам, мүлдем өзгеріп кетем. Бір қарағанда жүннің бір бөлігін суға малып алып, қолмен жаншып шықсаң, киіз болып шыға келетіндей болып көрінеді. Бұл тек алдамшы ғана көрініс. Шындығына келгенде, киізбен жұмыс жасау кез келгеннің қолынан келе бермейді. Оны меңгеру үшін бойыңда ерекше қасиетің болу керек. Сондай-ақ жасаған дүниең ойыңдағыдай жақсы болып шығу үшін барыңды саласың. Қажет десең, тіпті жан жылуыңды аямай төгуіңе тура келеді. Өйткені бұл шынымен де өте керемет ғажап өнер. На самом деле работа с войлоком – это очень кропотливый труд. Там надо каждую ниточку, каждую ворсиночку поставить так, расположить, как хочется тебе, как ты… Киіз басу деген өте төзімділік пен шыдамдылықты талап ететін жұмыс. Өрнекті ойыңдағыда етіп түсіру үшін, тіпті әрбір қылшыққа, әрбір жіпке барлығын тажгерің мен ықыласыңды салуға тура келеді. Алайда оның өте оңай, әрі жеңіл жасалатыны адамды баурап алады. Ал енді бояулардың үйлесім табуы, жолақтардың үлпілдеп тұруы киіздің өзіндік ерекшелігін көрсетеді. И вот это привлекает. Вот это сочетание красок, вот эти линии воздушные. Это очень чувствуется легкость. И вот эта вот фактура войлоки, потому что там пространственно все смотрится, не в одном измерении. Гүлжанат Қабижанова материалды жақсы білу үшін эксперимент жасағанды тәуір көреді. Қазіргі күнде дарыны бөлек суретші жанына жақын материалдың жаңа техникалық мүмкіндіктерін ашу үстінде. Әрине, ол киіздің кез келген сынаққа төзімді екендігін жақсы түсінеді.
және өзі де осы жүннің энергетикасынан рахат алады. Ғасырдан ғасырға жалғасып, жоғалмай келе жатқан текемет, сырмақ, бастырма сияқты, ұлттық өнерді кеңірек дәріптеу арқылы суретші өзінің сан алуан ойларын жүзеге асырып келеді. Сама экспериментировала, и как мне иногда даже говорят, что вот те работы похожи на прибалтийские. Өзім эксперимент жасадым. Тіпті менің жасағандарымды Балтық жағалауының жұмыстарына жақын деп жатады. Ол жақта да тұрып көргендіктен, мүмкін кейбір нәрсені бойыма сіңірген шығармын. Мен соңғы кездері қалыптасқан ережеге емес, материалдың өзіне көбірек мойын бұратын болдым. Шын мәнінде, әрбір суретші өзіндік ерекше қолтаңбасын қалдыруға тырысады ғой. И в принципе, как бы, ну, скажем, не очень хорошо делать чисто, наверное, чтобы каждый художник имел свое лицо, был узнаваем. И это идет откуда-то изнутри. Бабалардан аманат болып қалған, қанға сіңген өнер болғандықтан, ол өн бойыңнан лықсып, сыртқа шығады. Тіпті бұрын-соңды киіздің не екенін білмеген адамға да оның жұмысы түсінікті болып тұратыны сондықтан. Преподнесено, и чувствуется, что это все будет развиваться дальше. Войлок, по мнению многих ученых, является древнейшим видом текстиля. Существует легенда, ғалымдардың пікірінше, киіз текстильдің ең көне түрі болып табылады. Аңызға сүйенсек, шамамен 8000 жыл бұрын дүниені топан су басқан кезде, Нұх пайғамбар жан-жануарларды кемесіне жинағанда, қойдан түскен жүндер суға дымданып, малдың тұяқтарының астында тапталып қалады. Топан су тоқтағанда, адамдар қой жүнінен пайда болған текеметтің алғашқы қара байыр үлгісін көрген. Дегенмен, бүгінгі күнге дейін жеткен ең көне текемет біздің заманымызға дейінгі 5-ші ғасырда жасалып, ол Базылық қорғанынан табылған. Базылық текеметімен бірге тағы да қой бейнесіндегі киізден жасалған, қошқар мүйіз оюлары салынған, тартпа табылған. Жалпы қошқар мүйіз отбасының береке бірлігін білдіреді. Оратылған мүйіз күннің шуағының, табиғаттың жаңаруының, өсіп өнудің белгісі деп саналған. Текемет киіз үйдің ішіне жайылған. Сондай ақ бастырма, өрнектердің көмегімен сырмақтар жасалған. Оның барлығында табиғи бояулар қолданылған. Қазақтар қызыл түсті өте жақсы көрген. Базылық кезеңінен жеткен көне өрнектерге қарап, қазақ халқының терең мағыналы, өте бай мұрасы болғандығына көзіміз жетіп жатыр. Любимым цветом у казахов был красный цвет. В казахских орнаментах закодировано очень много глубочайших смыслов, которые дошли до нашего времени с древнейших пазырыкских времен. Вообще я поразилась, что войлок воспринимается везде замечательно. Я думала, как раз силой своей энергетики. Жалпы киіз бұйымдарды барлық жерде жақсы қабылдайтындығына өзімде таңғалам. Киізден жылылық есіп тұрады. Бәлкім бұл өте көне табиғи материал, әрі қолдан жасалған дүние болғандықтан, оны барлығы ұстап көргісі келетін болар. Бұл материалдың қолданылып келе жатқанына мыңдаған жыл болса да, еуропалықтар әлі күнге дейін қызығушылық танытып отыр. Олар біздің жарқырап тұрған ою өрнектерімізді өте қатты жақсы көреді. Потому что это совсем другое. Даже тот же орнамент, они восхищаются нашим орнаментом, который вьется. Киізден жасалған панно. Онда қазіргі тарихымыз ою мен өрнектеліп, рең жағынан өте айрықша болып тұр. Ою өрнектерден тұратын жеке жинағынан оның білімінің тереңдігін және қазақ өнерінің нәзіктігін түсінетіндігін анық аңғарасың. Дәстүрді жеткізудегі авторлық түсінік, заманауи өнерге тән мінез осының барлығы Гүлжанат Қабижанованың шығармашылығында өте сыпайы орындалады. У нас есть орнамент, я его выкладываю. Вот она сама как бы ложится. Өзіміздің ою өрнектеріміз бар ғой, соларды саламын. Әлемнің ешбір халқында жоқ, осында ерекше өнерді үйреніп алғанымды мақтан етем. Ал қызыл, жасыл, күн сияқты сары түстер адамның көңілін жадыратып, өте тамаша көрінеді. Все воспринимается, конечно, на ура, на позитиве.
она умеет сложные вещи преподнести как-то. Ол өте күрделі заттың өзін адамдарға түсінікті етіп жеткізе білет. Бұл да оның уақытпен келген өзіндік тәжірибесін көрсетеді. Өйткені ол кез келген адамға түсіністікпен қарайтын өте парасатты адам. С пониманием и с каким-то с любовью, с теплотой к человеку. Чем удивительно творчество Гүлжанат? Гүлжанаттың шығармашылығының ерекшелігі, ол өткенді құрметтей отырып, жаңа дүние жасап шығады. Және де ол мұны еңбектерінде өте үйлесімді жеткізе біледі. Оның қолынан шыққан көрнекті туындыларды бөлменің ішкі көріністерін безендіруде ұялмай қоюға болады. Интерьер, и международный интерьер. Гүлжанат Қабижанова суретшілер одағының мүшесі. Профессор, Қазақ ұлттық университетінде сәндік қолданбалы өнер бойынша сабақ береді. Сондай-ақ қылғалам шебері үнемі көрмелерге атсалысып отырады. Оның жұмыстары өнер сүйер қауымның айрықша ықыласына бөленіп жатса, кейбір еңбектері әлемдік коллекционерлердің қоржынынан табылуда. Қазақтың дәстүрлі өнері суретшінің қолына түскенде мағынасы терең өрнектерге айналып, ерекше сәнді, ғажап туынды болып шыға келеді. Иногда думаю, это я ли это сделала какую-то работу, потому что когда кейде осының барлығын жасаған мен бе деп ойланып қалам. Тау болып үйіліп жатқан жұмысты шетінен жасай бастағанда жаның жай табады. Өйткені үлпілдеп тұрған түбітке қолыңды тигізсең болды, көз алдыңда оның түстерінің өзгеріп жатқанын байқайсың. Содан соң көңіл күйіңде көтеріліп жүре береді. И смотришь, как она видоизменяется, потом цветовые сочетания, все время приподнятое настроение. Менімше осы кейізден жасалған еңбектердің арқасында Қазақстанды ел танитын болар. Өйткені бұл біздің ұлттық мұрамыз. Осы асыл қазынамызды қастерлей отырып, көшпенділер мәдениетін 3-ші мыңжылдықта да бүкіл әлемге таныта бермекпіз. Көрме өткізгенде жұмыс бастан асып кетеді. Қолға алған дүниеңді күні-түні көз ілмей аяқтап шығуға тырысасың. Кезге деген сүйіспеншілігім өте ерекше. Ол менің жан қалауыма сай келді. Жібек бетіне түскен картиналар. Бұл тасқа түскен суреттер мен ою өрнектер емес. Жарқыраған ашық түстермен боялған жай ғана сәндік бұйым емес. Ол нағыз жаныңды жылылыққа бөлейтін өнер туындысы. Тамаша материал бояу түстерімен әдемі үйлесім тауып, салынған суреттің келбетін аша түскендей. Матаның бетіне түскен өрнектер ерте заманда қасиетті саналып, оны тұмар орнына қолданған. Байқасаңыздар, картиналар жаныңа шуақ шашып тұрғандай әсер береді. Әрбір бұйымның жаны бар секілді. Әрбір жұмыс өзінің айрықша әсемдігімен, әрі керемет үйлесімділігімен қайран қалдырады. Батика есть такие технологические. Батик жасаудың техникалық мүмкіндіктері мол. Оны қағаз бетіне немесе кенеп бетіне сурет салғанда етіп жасай алмайсың. Оның өзіндік тәсілі бар. Егер материалға жан тәніңді салып кірісетін болсаң, мүлде ойламаған жұмыстар пайда болатындығын
өзіңде байқамай қаласың. Сондайда жібек матаның ерекше асыл екендігіне көзің жеткендей болады. Өйткені жібектің жалтылдыған қасиетін басқа ешқандай материал бере алмайды. Мысалы, қолыма қылғалам мен майлы бояудың орнына матан алғанда өзімді нағыз суретшілей сезінемін. Для масляных красок у меня в руках ткань. Художественная роспись ткани «Батик» известна во всем мире. Родиной «Батика» является Индия, Индонезия, Бали. Матаның бетін көркемдейтін «Батик» өнері дүние жүзіне кең танымал. Ол Үндістан, Индонезия, Бали жақтан шығып, бүкіл әлемге тарап кеткен. 90 жылдары Қазақстанға келді. Батини деген топпен бірнеше жыл көрме өткізілді. Жібек бетін көркемдеудің бірнеше түрі болады. Батик дегеніміз бұл жібек матаға өрнек салу. Қазіргі күнде жібек бетін көркемдейтін пано жасайды. Осы іспетті арнайы киім жиынтықтары шығарылған болатын. Жалпы кез келген автор өзінің ерекше қолтаңбасын жасауға тырысады. Біздің артықшылығымыз көбіне табиғи маталарды пайдаланамыз. Негізінен крепдешин матасын қолданғанды тәуір көреміз. Тканях это может быть и узбекский шелк, и китайский шелк, но натуральный шелк. Очень любим работать на крепдешине. Краска растекается, знаете, она вот ведет себя там, как хочет, и ведет себя очень хорошо, ну, то есть красиво. Ну, конечно, в батике я вот погружаюсь. Бояу матаға түскенде әр жаққа ағып кетеді, бірақ осының өзі сондай әдемі көрінеді. Әрине, батикпен жұмыс барысында бояу түстері, салынатын суреттер мені ерекше баурап алады. Сондай-ақ бұл матаны мұжғылап тастауға да, болмаса, қатпар салып бетіне бояу шашып, түрлендіріп жіберуге де болады. Кейін арасын ашып қалғанда ерекше образдарды көріп, осыны жасаған мен бе деп өзіңе таңғалып жатасың. Батик маған несімен ұнайды дегенде, оның жасалу әдісі тіпті бөлек. Это не я, а то само собой каким-то образом получилось. Что мне нравится в батике? Здесь же другой язык. Здесь язык условный, обобщенный. И здесь мы говорим на декоративном языке, на языке символов, знаков, цветовых пятен. Бояудың әр тектілігін шәкірттері салған жұмыстарынан да көруге болады. Гүлжанат Қабиржанова Абай атындағы Қазақ ұлттық университетінің доценті, педагогика ғылымдарының кандидаты. Оның шәкірттерінің қолынан шыққан еңбектердің көрмелерде қойылып жатуы уақыт сабақтастығының бір парасы іспетті. Я стараюсь, знаете, вот не привыкнуть технически. Қандай да бір техникалық тәжірибемен бөліскеннен гөрі, шәкірттерімнің түстерді, кескінді, тіпті, тақырыпты сезінуіне ерекше мән беремін. Расына келгенде, мен солардан үйренем. Ең бастысы, жеткіншектердің ішкі сәулесін ашуға тұрсам. Главное, вот душу разбудить. Суретшінің тамаша туындыларын көргенде, жаның рахат тауып, бұлақтың суын қанып ішкендей боласың. Гүлжанат Қабиржанова ішкі жан дүниеңді оятып, өнер әлеміне саяхатқа жетелейтін жиһанкез тәрізді. Ғажайып текемет пен сырмақтар, айрықша киім үлгілері ғасырдан ғасырға жалғасып келеді. Осының барлығының ұмытылмай есімізде сақталып қалуына қылқалам шеберінің қосып жатқан үлесі мол. Thank you.